Енді Қазақстан мен Түркменстан арасындағы байланыс қарқын алуы тиіс. Төтесінен темір жол салынды. Халықаралық пойыз жолының ашылу салтанатына қос мемлекеттің президенттері Нұрсұлтан Назарбаев пен Құрбанғұлы Бердімұхамедов қатысты. Бұл жолдың құрылысы аттай 4 жыл жүргізілді. 60 миллиард теңгеден астам инвестиция тартылды. Қазақстан мен Түркменстанды ғана жалғап қоймай, Иран арқылы парсы шығанақ елдеріне, оңтүстік Азия, оңтүстік шығыс Азия мемлекеттеріне жол ашатын бұл жобаның экономикалық маңызы салмақты болайын деп тұр. Оның қандай салмақ екенін шекарада жүрген журналист Еркін Таңатқанұлы айтады. Жерде де, көкте де, теңізде де қауқары артқан сайын қазақ мемлекеті қатынасты жүйелеп келеді. Түркменмен арадағы тартылған темір жол соның бір дәлелі. Жол береке, жол ол құт қойға шамда. Жолың болсын дейтіні содан болар қазақтың хош. Қазақстан, Түркменстан, Иранды жалғайтын бұл жолдың ұзындығы 470 шақырым. Қазаққа тиесілісі 146 шақырым, Иранға 70, Түркменге 464 шақырым шамамен. Темір жол құтты күретамыр іспетті күншығыстан бастап, батысқа дейін қазақтың маңдаласын көктей жатыр. Бұл жолмен біз ғана тасымаймыз, бізге де талай тауар тасылады. Бұл жолдың маңызы бірінші мына Қазақстанның транзиттік мен көбейтеді. Біз арқылы мына Қытайдың жүгі кетеді, Россияның, Европаның жүгі кетеді, мына Орта Азия мемлекеттерінің жүгі кетеді, өзіміздің жүгіміз кетеді. Бұл өте маңызды жол деп есептелінеді. Қанша адамға жұмыс табылып жатыр, қанша адам көшіп келіп жатыр. Мынау поселкті, әлгі мынау салған неміз, ауылымыз әлде де үлкейетін түрі бар. Өйткені бұл жерде енді мынау жүк басталып жүргеннен кейін үлкен логистический орталықтар ашылады. Тыныштық Байбасықтың көңілі тыныш, 146 шақырым темір жолды төсеп ерлеп тұр. 2000 адам қайла мен күрекке есеппен білекті қосып, екі бекеті бар шойын жолды шекараға дейін жеткізді. Ал мынау Қазақстан жағын түйіндеген соңғы бекет, болашақ деп аталады. Сол болашақта темір жолдың түйісуіне орай үлкен салтанат өтті. Бұл жол 2009 жылы төселіп басталған. Бекеттерімен қоса үлкен ауылда салынды. Сол Сужаң ауылдың Сужаң тұрғыны Руслан Төлегенов, темір жол бекетінің кезекшісі, келіншегі Аманай, екі баланың анасы ғана емес, мұғалім, мектеп ашылса жұмысқа да шықпақ. Руслан екі отбасыдан қоныстанған, 85 үйі бар болашақтың болашағына сенімді. Қарай жалғаса берсе, үлкен кент қала болады деген ойдамыз. Бұл себебі бұл шет мемлекеттермен шектескен жерде тұр. Бұл жерді көркейту бәріміздің міндетіміз. Болашақ станциясының басындағы салтанатқа қатысып, бұқараны құттықтаған соң президенттер Нұрсұлтан Назарбаев пен Құрбанғұлы Бердімұхамедов Қазақ-Түркмен шекарасындағы темір жолдың түйіскен тұсына арнайы барды. Темір жолшылармен амандасты. Трансұлттық магистралдың маңызына тоқталды. Современных условиях время является очень важным фактором. Уақыт ең маңызды фактор екенін қазіргі заман дәлелдеп отыр. Сондықтан жүкті тасымалдайтын жолдың қысқаруы кез келген транзиттік мемлекетке ұпай. Бұл елдің іскерлік белсенділігінде де көрінеді. Нәтижесі біздің мемлекеттеріміздің әл-ауқатына оң әсерін береді. Қазақстан Түркменстан темір жолы бұл болашақта парсы шығанағына шығатын транзиттік дәліздің шешуші өткелі. Бұл темір жол Қазақстанның транзиттік әлеуетін көтереді. Өз жүгіміз ғана емес, өзгенің жүгі де біздің жер арқылы өтеді. Әрине, ақы салынып, ақшасы төленіп барып. Қазақстанда, Түркменстанда құрлықта жатқан мемлекеттер теңізге шығатын жолы жоқ. Біздің елдердің арасындағы темір жол жаңа мүмкіндіктерге жол ашады. Әрине, ең алдымен біздің кәсіпорындар үшін мүмкіндік. Тауар айналымды молайтуға мүмкіндік береді. Экономикалық өсімге бастайды. Бүгін біз нағыз тарихи оқиғаның куәсі болып қатынасып отырмыз. Өте ауқымды жобалардың бірі осы Қазақстан, Түркменстан, Иран бағытындағы темір жолдың Қазақстан, Түркменстан бөлігін аштық. Мұндай көлемді жобаны тек экономикасы мықты, тұрақты, болашағына сенімді, әрі бір-бірін бауырда дос ниет қосатын және көрші ретінде татулығы берік мемлекеттер ғана жасай алады. Темір жол тіршілік, темір жол мынадай Маңғыстаудай маңдалада берекенің кілті. Мысалы, қазақ пен түркмен дәл осы жолды тартып отырып, бір-бірімен оптикалық талшықты байланыс желісі арқылы да жалғасты. Қазақ Телеком мен Түркмен Телекомның келісімі бойынша. Өйткені темір жолға байланыс керек емес пе? Нұрсұлтан Назарбаев пен Құрбанғұлы Бердімұхамедов бұл іске де оң баға берді. Содан кейін темір жолдың түйіскен тұсындағы жікті мықтап бекітті.
Казахстан, Түркменстан, Иран демир жолын. Қазақстан, Түркменстан бөлігінің ежі кезінен бүгін өкіміне. Түркістан тарихына алтын Қазақтың болашақ бекетінен басталған салтанат Түркмен жеріндегі Сирхитяка станциясында жалғасты. Қос президент Нұрсұлтан Назарбаев пен Құрбанғұлы Бердімұхамедов ол жердегі жұртты да құттықтап шықты айтпақшы. Жолда жылқығымар түрік баласын ақалтеңге мінген бір топ жылқышы қошеметтеп еріп отырды. Бұл жолдан Қазақстан не ұтады? Ең бастысы, бұрын қашық нарыққа қол жетеді. Оңтүстік өңірімізбен Орталық Азия елдерін Иранмен 500 шақырымға жақындатады. Жол жеңілдеген сайын таситын жүк те көбейері сөзсіз. Оған мыңға тарта тұрақты жұмыс тапқанын қоссаңыз, ұтқанымыз емес пе? Мынау қазақ пен түрікмен шекарасындағы бейтарапсыздық. Былай аттасаң Түркменстан, былай жүрсең Қазақстан. Міне, тәуелсіз Қазақ тарихындағы тағы бір теміржол торабы іске қосылды. Барыс келіс көбейген сайын табыстың да еселене түсерін ел түсінді. Шекарадан шыға берісте кеденшілер, бәлкім шекарашылар болар, сапар сәтті болсын деген тілек жазып қойыпты. Біз де өз тарапымыздан бір ауыз сөз қостық. Базарда сәтті болсын. Еркін Таңатқалы, Нұрлан Өтегенов, Дархан Әлібек, Аршын Ахмет, Қазақстан ұлттық телеарнасы.